Атырау облысында көп жылдан қолға алынбай келген жүзім шаруашылығы жандана бастады. Қысы қытымыр, жазы аптап ыстық болып келетін мұнайлы өңірде бағбаншылықпен айналысу үлкен еңбек пен темірде төзімді талап ететін тірлік. Соған қарамастан жергілікті бағбандар алма бағынан айтарлықтай өнім алып тұтынушыларға ұсынуда. Тақырыпты тілшіміз Арыстанбек кенже жалғастырады. Аумағы ат шаптырым бұл аймақта бір кезде түйе қарымы жантақ басып жататынды. Енді міне алма бағы орын алды. Бұл арада сорыл топыраққа өспейдігі жүзім ағастарының өзі қазір өскен өз алдына тым жақсы өнім беріп тұр. Атырау облысы Махамбет ауданында бұрын сары тоғай атты үлкен жүзім шаруашылығы болғаны көне көздерін жадынан шыға қойған жоқ. Өкінішке орай темірдей төзімді талап ететін тірлік аяқсыз қалып, облыс халқы жүзімге деген сұранысын сырттан қанағаттандырып келген еді. Осы олқылықтың орнын толтырмақшы болған кәсіпкердің бағы жанып, 35 гектар жерге егілген алма бағынан биыл айтарлықтай өнім жинауда. Жергілікті жерде өнген сапалы өнімге тұтынушы да дән риза. Елімізде жерімізде осынша мүмкіншілікті пайдаланып алма егіп бүкіл халыққа пайдасын тигізіп жатыр. Өте дәмді, бағасы да сапасы да барлығы ыңғайлы, қарапайым халыққа тиімді. Күн қызуы 40 градустан асатын шіліңгір шілдеде сортаң жерден өнім алу оңай шаруа емес. Сондықтан бағбандар алма баққа ғылымының соңғы жаңалықтарын қолдануда. Атап айтқанда тамшылатып суару әдісі ылғалды үнемдеп қоймай, әр түпке тірлік нәрінің тұрақты жетуіне жағдай жасайды және нәтижесі де жаман емес. Биыл біз осы алқаптан 200 тонна өнім жинауды межелеп отырмыз. Бақта 25 түрлі алма сорты бар. Соның ішінде Яндуковская, Мелба сорттары жақсы өнім беріп тұр. Өнім негізінен облыс тұтынушыларына жіберілуде. Сондай-ақ Орал қаласынан да тапсырыстар түсіп жатыр. Алдымен алма сорттарын жерсіндіріп алған атыраулық шаруалар енді басқа да жүзім ағаштарын қолға алып жатыр. Бұл бастама жақын күндері өз жемісін беретін сыңайлы. Өткен жылы 25 гектар жерге алмұрт, алқоры, шие, қараөрік көшеттері егілген болатын. Мамандардың пікірінше олар қысты жақсы өткізген. Жүзім шаруашылығының бұлайша ұлғаюы тұтынушыға жаңа өнім түрін ұсынып қоймай, жергілікті тұрғындардың жұмыспен қамтылуына да оң ықпал етіп отыр. Аталған шаруашылықта 20-ден астам адам тұрақты еңбек етеді. Ал жиын терім кезінде көршілес орналасқан Сарайшық ауылынан көмекке қосымша жұмыс күші тартылады, дейді шаруашылық басшылығы. Арыстанбек кенже, Әзілхан Уахитов, Темірлан Сұлтанғазиев, Атырау облысынан.